Саламатсыздар ма, құрметті білім алушылар. Кезекті сабағымыздың тақырыбы мектепке дейінгі мекемедегі дене тәрбиесі жоспары. Баланың психикалық және дене дамуының бірлігі, екінші мектеп жасына дейінгі балалардың дене тәрбиесінің міндеттері, оның денсаулығын нығайту, ағзасын шынықтыру, қимыл қозғалысын дамыту, гигиеналық дағдылар мен әдеттерін меңгерту. Үшінші мектеп жасына дейінгі балаларына дене тәрбиесін беру құралдары, қимыл қозғалыс тәртібі, белсенділігі. Дене сапаларын тәрбиелеу, яғни күш, шапшаңдық, икемділік, төзімділік, иілгіштіктен тұрады. Дене тәрбиесі тәрбиенің құрамдас бөлігі. Ол денені жетілдіруге, яғни денсаулықтың дене дамуының және дене әзірлігінің жоғары деңгейіне жетуіне бағытталған. Бұл анықтама дене тәрбиесінің салыстырмалы түрде даралық ерекшелігін көрсетеді. Ол тәрбиенің басқа түрлері адамгершілік, эстетикалық, ақыл-ой, еңбек, тағы басқа тәрбиелермен байланысты. Сондықтан да біздің елімізде дене тәрбиесінде қоғамдық тәрбие мақсатын туындайтын педагогикалық міндеттерді шешімін табады. Дене тәрбиесі ұғымын жалпы тәрбие деген кең ұғымның бір саласы деп ұққанымыз дұрыс. Дене тәрбиесі атауы педагогикалық процесс, ол тәрбиелік және білімділік міндеттерін шешуге тиіс. Дене тәрбиесінің басқа тәрбиелерден дамытумен бірге тиімді, дағды, әдет қозғалыстарын қалыптастыру арқылы дене жұмыскерлігін арттыру деп ұғынамыз. Дене тәрбиесі дегеніміз ол адам бойындағы морфофункционалдық қасиеттерді дамытатын, білімін байытып, шеберлігін, қозғалыс дағдылығын арттыру негізінде еңбек көрсеткіштерін жақсартумен бірге отанымызды қорғауда жоғары жетістіктерге жетуге бағытталған педагогикалық процесс. Дене тәрбиесі ұғымының екі мағынасы болуы мүмкін. Біріншісі жеке жөніндегі білімділік, екінші ден қасиеттерінің тәрбиесі. Дене шынықтыру сабақтары процесінде баланы жан-жақты тәрбиелеу, адамгершілік, ақыл-ой, эстетикалық, еңбек, тағы басқа тәрбиелер дене шынықтыру сабағы процесінде баланың жеке басының жан-жақты үйлесімді дамуы, баланың бойында адамгершілік қасиеттерін, эстетикалық сезім мен қарапайым еңбек дағдыларын саналы түрде қалыптастыру жолымен жүзеге асырылады. Дене шынықтыру сабағының ерекшелігі балалар орындайтын жаттығу уақыт тәртібінің дәлдігінен көрінеді. Мұның өзі жалпыға бірдей қарқынды қимыл үйлесімін, саналылықты, жинақылықты, ерік жігер күшін, тәртіптілікті қалыптастырады. Дене тәрбиесін ұйымдастыру формалары балалардың сан алуан іс-әрекетінің тәрбие білім беру комплексі болып табылады. Бұл іс-әрекеттің негізі баланың қимыл белсенділігінен құралады. Бұл формалардың жиынтығын балалардың толық дәрежеде денесін дамыту және денсаулығын нығайту үшін қажетті белгілі бір қимыл режимін құрайды. Балалардың дене тәрбиесін ұйымдастыру формаларына мыналар жатады. Дене шынықтыру сабақтары, дене шынықтыру сауықтыру шаралары, үшінші балалардың дене тәрбиесі жөнінде күнделікті жұмыстар. Балалар таза ауада қимыл қозғалыс ойындары және өз бетінше сан алуан қимыл жасау әрекеті барлық жастағы топтарда балалардың күнделікті өмірінің міндетті түрде мазмұны болып табылады. Дене шынықтыру сабақтары балаларға дене тәрбиесі жаттығуларын жүйелі түрде үйретудің негізгі формасы. Сабақтың арнаулы міндеті барлық жастағы топтың балаларын дұрыс қимыл қозғалысқа үйрету, топтардың барлығын дене қасиетімен тәрбиелеу болып табылады. Сабақтың маңыздылығы өзара байланысты сауықтыру, білім беру, тәрбиелеу міндеттерін жүйелі түрде жүзеге асыруда. Олардың орындалуы баланың дене күшінің дамуын, денсаулығын нығаюын, олардың дұрыс қимыл қозғалыс дағдыларын игеруін, яғни спортқа эмоционалды жағымды қатынасын қалыптастыруды және жеке басын жан-жақты қамтамасыз етеді. Мектеп жасына дейінгі балалармен жұмыстағы негізгі міндеттердің бірі дене тәрбиесін дұрыс жүргізу. Дене тәрбиесі жалпы тәрбиенің құрамдас бөлігі. Ол денені жетілдіруге, яғни денсаулықтың, дене дамуының және дене әзірлігінің жоғары деңгейіне жетуіне бағытталған. Ол тәрбиенің басқа түрлері адамгершілік, жаңа жоғарыда айтқан эстетикалық, ақыл-ой, еңбек тәрбиелермен қатар бірге болғанда ғана дұрыс нәтиже береді. Сондықтан да біздің елімізде дене тәрбиесі процесінде жалпы тәрбие мақсатынан туындайтын педагогикалық міндеттер. Мектепке дейінгі жастағы балалар дене тәрбиесінің басты міндеті өмірін қорғау және денсаулығын нығайту, балалардың дене бітімін шынықтыру болып табылады. Ал жақсы денсаулығы бар балалар, бұл яғни жақсы салауатты ұрпақ болып келеді. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.